бүгінгі әңгімеміз кейінгі кезде кеңінен талқыланып жүрген мемлекеттік қызметкерлер жайында болмақ. Әсіресе оларға қатысты күннен күнге күшейіп жатқан талаптар туралы айтамыз. Мәселен, бұдан былай мемлекеттік қызметке тағайындау да, одан босау да оңайға соқпайды. Бұған қоса жемқорлықтың алдын алуға ерекше көңіл бөлінбек. Осы және өзге де тетіктерді жан-жақты білу үшін студиямызға жаңадан құрылған министрлік өкілін, нақтырақ айтқанда сыбайлас жемқорлыққа қарсы саясат департаменті басқармасының басшысы Салауат Мухсиновты шақырып отырмыз. Салауат Сыйлыбайұлы, студиямызға қош келдіңіз. Енді әңгімемізді осы жемқорлық мәселесінен бастасақ, күнделікті десем өтіріктеу шығар, бірақ аптасына бір рет әртүрлі ақпарат беттерінен осы мемлекеттік қызметкерлерге қатысты пара алу деректері тіркеліп жатқанын біліп отырамыз. Енді осы тұрғыда сұрайын дегенім, жаңа министрлік құрылды, жаңадан заңдар күшіне енді. Бұдан былай жемқорлықпен күрес қай бағытта жүреді? Жалпы осы келеңсіздіктің алдын алуға қалай көзделуде? Рахмет сұрағыңызға. Ең бастысы, қазіргі уақытта осы 2016 жылы 1 қаңтардан бастап күшіне енген жемқорлыққа қарсы іс-қимыл жаңа заңының ең басты қағидасы бұл превентивті қағидалардың ұстанымы. Ол ең бастысы мынау жемқорлыққа қарсы стратегиясында жария еткен қоғамда барлық қоғам мүшелерін осы жемқорлыққа қарсы қозғалысқа қалыптастыру. Және осы заңның ең басты ерекшелігі, бұрын соңды болмаған, бұл жемқорлыққа қарсы субъектілер қатарына тек қана мемлекеттік органдар емес, барлық қоғам мүшелері, азаматтар, заңды тұлғалар, олардың барлығы бір келкі жемқорлыққа қарсы субъектілер деп танылып отыр. Сонда жаңа тек қана мемлекеттік қызметкерлер емес, мына барлық қоғам болып күресуіміз керек қой жемқорлықпен. Әрине, оған себеп болатыны, жалпы біз осының алдында заң қабылдар алдында жемқорлыққа қарсы стратегияның қабылдар алдында жүргізілген көптеген зерттеулердің бір нәтижесі ол мынау қазіргі уақытта осы мәселе бойынша алдын қатарда тұратын елдердің көрінісі ол тек заңмен ғана жойылатын жағдай емес, осы жерде жемқорлыққа қарсы мәдениет қалыптастыру түсінігі болып отыр. Сондықтан мәдениет ол тек мемлекеттік органдардың құзыретінде емес, ол жалпы қоғам болып, жалпы әр азамат, әр қазақстандық осыған атсалысу керек. Және ең басты біздің міндет және өзіміздің мақсатымыз осыған барлық қоғам мүшелерін біз шақырып отырмыз. Тағы бір айта өтетін жағдай, жаңа қабылданған заң бұрын соңды болмаған басты механизмдерді енгізіп отыр. Бұл қандай механизмдер? Бұл коррупцияға қарсы арнайы мониторинг, бұл жемқорлыққа қарсы манағы мәдениетті қалыптастыру және жемқорлыққа қарсы салдардың алдын алуы және көптеген тағы да бұрын соңды заңда болмаған жаңа механизмдер қалыптасып отыр. Және қазіргі уақытта осы жаңа құрылып отырған министрліктің құрамында осы құзыретті іске асыратын барлық құрылым бөлшемдері орындалып отыр. Сіз қазір осы сыбайлас жемқорлыққа қарсы мәдениет қалыптастыру басқармасын басқарасыз ба? Енді бұл бұрын агенттіктің құрамында болды, қазір енді министрліктің құрамына кіріп отыр. Басты мақсат міндеттеріңіз, қызметтеріңіз өзгерді ме, әлде сол күйінде қалды ма? Қазіргі мақсат, әрине, министрлік құрылғаннан бері осы жағдай заңның күшіне енгеніне тепе-теңгеріп отыр. Сондықтан қазіргі уақытта біздің басқарманың алдында тұрған талаптар ол жаңа заңның аясындағы талаптармен тең болып келеді. Жемқорлыққа қарсы мәдениетті қалыптастыру сол жемқорлық қарсы заңының 9-шы бабында айқын белгіленген. Бұл үш негізгі механизмді қалыптастыруы керек. Бұл банағы білім беру жүйесі арқылы, бұл тиісті ақпарат жұмысы арқылы және тиісті қоғаммен өзара байланыс арқылы жүзеге асырады. Сондықтан осының барлығы ең басты міндет болып саналады біздің басқарма. Түсінікті. Мынау сыбайлас жемқорлыққа қарсы мәдениетті қалыптастыру дегеннің өзін, мына терминнің өзін қалай түсінуге болады деп сұрағым келеді. Енді сіз жаңа ғылыми түрде заңның сөздерімен айтып отырсыз, қарапайым тілмен мына көрермендерге жеткізсеңіз. Иә, жалпы сыбайлас жемқорлыққа қарсы мәдениетті қалыптастыру біздің мынау аталған, мен айтып өткен стратегияда еліміздің мәңгілік
ел идеясының контекстінде орын табу керек деп аталған. Сондықтан осы жерде бұл шетелден алған және басқа бізге түсініксіз жат мәселе емес. Бұл еліміздің қазақ тарихының бұрын соңды бізге белгілі құндылықтар, бұл адалдық, бұл банағы қарапайымдылық, бұл өз ісіне деген үлкен жауапкершілік. Дәл осы қасиеттер әрбір қазақстандықтың бойында болу керек дейсіз ғой. Әрине, соны осы сәтті мен пайдалана отырып, барлық өзімнің әріптестерімді, мемлекеттік қызметшілерді осы қарапайымдылыққа, азаматтармен жұмыс жасағанда ашықтыққа және адалдыққа шақырам. Енді осы сыбайлас жемқорлыққа қарсы жаңа заңның шет жағасын түсіндік, ал енді бұдан бөлек тағы бір үлкен жаңашылдық мемлекеттік қызметкерлердің этикасына қатысты да заң күшіне енген болатын. 1 қаңтардан бастап. Осы тұрғыда сұрайын дедім, бұрын этикаға қатысты заң болды. Жаңа заңның одан ерекшелігі қандай? Сұрағыңыз орынды. Расында біз 2005 жылы манағы мемлекеттік қызметшілердің ар намыс кодексі деген кодекс болатын. Қазіргі уақытта осы кодексті этикалық кодекс енді ауыстырып отыр ғой. Оның ең басты манағы себебі сол 2005 жылдан бастап қазіргі уақытта Қазақстанда Қазақстан көптеген жетістіктерге жетіп отыр. Және содан бері мынау басқару практикасында орын тапқан көптеген өзгерістер бар. Ол қандай? Жалпы мемлекеттік қызмет түсінігі өзгеріп отыр. Ол мемлекет қызмет дегеніміз халыққа қызмет синонимі болып отыр. Сондықтан бұл қазір қалыптасқан түсінік. Қазіргі қалыптасқан түсінік. Сондықтан қазіргі уақытта ол мынау мемлекеттік қызметтің жаңа моделі концепциясында белгіленген. Сондықтан қазіргі уақытта біз айтамыз, мемлекет бұрын соңды болмаған сервисіне алаң болып отыр. Сервистік алаң болып отыр. Сондықтан мемлекеттік қызметшінің ең басты миссиясы, ең басты оның міндеті ол сол халыққа қызмет ету. Және осы тұрғыда сол халықпен қатынастағы көп деген қатынастар пайда болып отыр жаңадан. Ол мынау мемлекеттік қызмет көрсету стандарттарымен, регламенттерімен реттеледі, оны білесіз. Осыған қоса тағы айтып өтетін жай, Қазақстан электронды үкімет институтын өзіне қалыптастырды және әлемде мынау мойындатқан өзінің үлкен даму жетістіктері бар. Сондықтан ақпараттандыру саласында да көптеген өзгерістер бар. Оның барлығы жалпы мынау басқару саласындағы көптеген өзгерістер әрине мемлекеттік қызметшінің этикалық бейнесіне жаңадан талаптар қойып отыр. Түсінгенім, осы заңды дайындау барысында сіз жұмыс тобында болдыңыз. Әлде қателесіп отырмын ба? Этика кодексінің. Осы тұрғыда енді түсінікті, мынау мамандардың, жаңа депутаттардың, сарапшылардың пікірлері ескерілді, ал қарапайым адамдардың, қоғамның пікірі, ұсыныс тілектері ескерілді ме осы заңда? Әрине, оның басты банағы осы процесс көптеген сатыдан өтті ғой, өзіңіз білесіз. Жалпы мынау заңа, мемлекеттік қызмет заңы болсын, сыбайлас жемқорлыққа қарсы заң болсын, олар елбасымыздың, ұлт көшбасшысы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың 5 институционалды реформа және 100 нақты қадам жоспарының аясында іске асырылды. Осыған қатысты арнайы ұлттық комиссия, модернизацияға байланысты ұлттық комиссия және оның алдында жұмыс топтар болды. Және осы жұмыс топтарға қоғам өкілдерінен бөлек халықаралық сарапшылар да қосылды. Және олардың ой пікірлері әрине осы жерде белгілі, айқындалды, оның барлығы сол бір айнадай заңда көз тапты деп айтуға болады. Түсінікті. Енді бұдан бөлек жаңа заңдарға сәйкес мынау мемлекеттік қызметкердің тек кәсіби біліктілігі ғана емес, ішкі жан дүниесі де бағаланады делінген. Бұл пікірді сіздің әріптесіңіз айтты. Осы тұрғыда сұрайын дегені, мынау мемлекеттік қызметкердің ішкі дүниесін қалай бағалауға болады? Арнайы сарапшылар бола ма? Әлде арнайы әдіс бар ма? Әрине, ол көп талқыға түскен сұрақтың бірі. Жалпы біз қазіргі уақытта айтып отырғанымыз профессионалды, қазақ тілінде айтқанда кәсіби мемлекеттік қызметші, кәсіби мемлекеттік
аппарат дегеніміз, бұл тек қана профессионалды талаптарға сай азамат емес. Бұл оның ішкі дүниесі, арнамысы, одан бөлек тағы басқа осындай моралдық талаптарға сай азамат болуы тиіс. Сондықтан бұрын соңды біз егерде мемлекеттік қызметті қызметшіні іріктеу барысында тек оның заңға сай банағы білімі не тағы басқа сұрақтарды анықтасақ, қазір уақытта оның ең бастысы моралды этикалық банағы талаптарға сай екендігін белгілеу міндет болып отыр. Сондықтан осыған орай біз тестілеу барысында арнайы осыған байланысты бағдарламалар белгіленген. Ол бір сағаттың көлемінде болатын бағдарлама, арнайы сұрақтар және осы сұрақтарды өткен адам түгелдей этикалық нормаға және қандай ой сезімі анық болады. Ішкі жан дүниесі дегенде өз басым психологиялық бағалау деп түсіндім. Енді осы жағы түсінікті, жаңағы ішкі жан дүниесін бағалау, ал кәсіби біліктілігін артыру бағытында қандай нақты шаралар атқарылады? Өйткені елбасы сіздердің алдыңызда осындай тапсырма қойды. Енді жаңа заңға сәйкес, жаңа талаптарға сәйкес бұл шаралар қалай атқарылады? Әрине, кәсіби мемлекет аппарат құру ең басты заңның жаңашылығы бұл мансаптық модельді қалыптастыру. Бұны қалай түсінуге болады? Мансаптық дегеніміз бұл мемлекеттік қызметке оның жоғарғы сатыларына әсіресе сырттан оны осы саланы білмейтін азамат келмеу талабы. Осыған орай мансаптық дегеніміз және осы жоғарғы сатыдағы қызметке әр азамат сол сатылап ең төменгі қызметтен бастап барлығын өз көзімен көріп өту керек. Сонда ғана ол кәсіби мемлекет қызметші болып аталады деген ең басты идея осы да. Бұдан бөлек тағы кәсіби біліктілікті арттыруда енді көпшілік ақпарат құралдары шулап жатыр, талаптар күшейген, жаңа талаптар бар екен деп, осылар туралы қысқаша айтып өтсеңіз. Әрине, қазіргі уақытта жалпы қоғамдағы өзгерістер ол және мемлекетіміздің алдында тұрған үлкен талаптар ол ең бастысы мемлекеттік қызметті өзгеріс енгізуге және олардың алдында үлкен талап тағы қойып отыр. Қазіргі уақытта мемлекеттік қызметші тек қана заңды біле қоймау керек, ол ең бастысы этикалық нормаға сай болу керек. Сондықтан осының барлығы қазіргі уақытта мен ойлаймын болашақтың мемлекеттік қызметшінің болашақтың моралдық этикалық бейнесін белгілейді. Түсінікті. Мынау енді мемлекеттік қызметкерлердің жұмысына баға беру толық автоматтандырылады деген ақпарат естідік. Осы туралы сізден білгіміз келеді және осы бастама қандай мүмкіншіліктерге жол ашады? Жалпы қазіргі уақытта осы мемлекеттік қызмет саласында арнайы бағдарлама қабылданып отыр. Бұл е-қызмет жүйесі. Осыған қоса мемлекеттік қызметшінің іріктеу барысында барлық тесттер автоматтандырылады. Сіз айтып өткендей мемлекеттік қызметшінің моралдық нормаларға сай екендігі және басқа да сұрақтар, оның барлығы тек электронды форматта болады. Оның негізгі мақсаты бұл қандай болғанда жемқорлықтың алдын алу. Адам мен адам оның арасында тек автомат түрде қатынас болуы соны қамтамасыз етеді деп есептейміз. Түсінікті. Енді жаңа сіздің сөзіңізге қарасам, қандай да бір заңда өзгеріс болса, қандай да бір талаптарда өзгеріс болса, көпшілігі осы қарапайым мемлекеттік қызметкерлерге келіп тиеді екен. Осы тұрғыда енді сізден сұрайын дегенім, мынау жаңағы мемлекеттік қызметте жүрген мамандар үшін бір ауыр болып кеткен жоқ па осының бәрі? Жеке сарапшы ретінде пікіріңіз. Мен ойлаймын, арасында қазіргі уақытта әлде осылай болу керек пе? Қазіргі заманның талабы бізге осыған байланысты ұстанымымызды одан әрі қатайтуға тура келіп отыр. Сондықтан қазіргі уақытта біздің міндет бұл мемлекеттік аппарат саласына әр адамды қабылдауға емес, санына қарай емес, сапасына ғана
жүгіну болып отыр. Сондықтан осы мәселе мен ойлаймын қазіргі уақытта заман талабына сай деп. Түсінікті. Қазір сонда сапа бірінші кезекте дейсіз. Сапа бірінші кезекте. Салауат Сайлабайұлы, өкінішке орай бізге берілген уақыт шектеулі. Сондықтан осылай студиямызға келіп өз пікіріңізді білдіргеніңізге үлкен алғыс айтамыз. Рахмет. Ал көрермендерге айтарым, бүгін бізде қонақта мемлекеттік қызмет істері министрлігі басқармасының басшысы Салауат Мұксимов болды.